Ал Түркістандық 100-ден аса тұрғын мемлекет меншігіне өтіп кеткен үй мен жеріне өтемақы ала алмай жүр. Көне шаһардың облыс орталығына айналғалы 2 жылға таяды. Тұрғындардан алынған жерге бүгінде биік ғимараттар да бой көтеріп үлгерді. Ал сол жерлердің бұрынғы иелерінің біразы ақшасын күтіп әлі жүр. Тілшіміз Гүлжазира Ғалиқызы баяндайды. Смайл Ақсақалдың бұл маңда екі бірдей жер телімі болған. Келешекте үй салып, немерелерінің еншісін берем деп жоспарлап еді. Алайда көне шаһардың жаңа мәртебесіне сай. Мұнда қазір қаз-қатар көп қабатты үйлер салынып жатыр. Ал Смайл қария мемлекет керегіне алынған 20 соттық жеріне 20 тиынды алмаған. Келісім бойынша ол апрель айында берілетін болған. Апрельді былтырғы жылда бітті. Осы айдың биылғы жылдың апрельде кетті. Әлі ақшаның көрінетін түрі жоқ. Түркістанды түрк әлемінің мәдени орталығына айналдырудың бас жоспарына сай 588 нысан мемлекет қажетіне деп тұрғындардан сатып алынған. Оларға бүгінге дейін 10 миллиард теңгеден астам қаражат төленген, алайда 126 адамға қарызы болып қалған. Себебі керекті қаржы жергілікті бюджеттен емес, республикалық қазынадан бөлінуі тиіс. Аттракциондар паркының төменгі жағында орналасқан, сол аумақта орналасқан біраз тұрғындарға бір жылдан асты. Яғни біз қарыз, біз ол жерлерге айттым жа, 100 шақты, 120-дай нысанға 600 миллионға жуық біз қаражат қарызбыз. Егер осы ертең осы республикадан және үкіметтен жаңағы қаржы келетін болса, біз оларға соны төлеп беретін боламыз. Бұл кесене маңы. Кешеге дейін мына жерде иін трескен үйлер болды. Бүгінде оның бәрін ысырып тастап, оның орнына театр, музей, әмбебап кітапхана, салтанат сарайы, 5 жылдызды қонақ үйлер салынып жатыр. Яғни туристер толастамайтын қаланың нағыз мәдени рухани орталығы бой көтеріп жатыр. Алайда осы қадамды жасамас бұрын жерінен, үйінен, күнделікті там-тұмдап болсын табыс көріп отырған кәсібінен айырылғандармен есептесіп алғаны абзал болар еді. Түркістан облысынан Гүлжазира Ғалиқызы, Қуаныш Әбуов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.